функцияға аргументтерді беру функция анықтамасында бірнеше параметр болуы мүмкін болғандықтан функция шақыруына бірнеше аргумент қажет болуы мүмкін аргументтерді функцияңызға бірнеше жолмен беруге болады параметрлер жазылған ретпен болуы қажет позициялық аргументтерді пайдалануға болады кілт сөз аргументтерді Мұ, мұнда әрбір аргумент айнымалы атымен мәннен тұрады дейді кілт кілт сөз болса демек ол жерде аргумент айнымалы аты және мәннен тұрады мәндердің тізімдері мен сөздіктері ә, енді осылардың әрқайсысын жеке жеке қарастырайық деген екен ә, және позициялық аргументтерден бастапты бұл жерде үй жануарларын сипаттайтын функция жазған екен және сол функцияны біз өзіміз жазып көрейік мысалы функция жазуды бастаймыз define үй жануарларын сипаттау үй жануарларын сипаттау сипаттау функциясы және бұл екі аргументті қабылдайды сондықтан біз параметрлерді жазамыз бұл жерде бірінші үй жануарының түрі сондықтан жануар енді үй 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 жануар түрі немесе типі десек болады енді түрі деп жазайық және үй жануарының аты үй жануарының үй жануар аты және бұл функция бізге тағы да print. сол басып шығаратын болады Ой болса print. бұл жерде f-stringті пайдаланамыз және менде менде былай жазамыз мысалы үй жануарының түрі үй жануар түрі менде үй жануар түрі мысалы мысық менде мысық бар бар және оның аты одан кейін мына жерге үй жануар аты үй жануар аты үй жануар аты енді төмен қарай түсеміз одан кейін осы функцияны шақырып көрейік ә, яғни үй жануарларын сипаттау және бірінші мысық және екінші аргумент бізде ә, оның аты мысалы мысықтың аты гарри деген екен немесе жарайды гарри дей салайық мысықтың аты гарри енді сақтаймыз басып шығарып көреміз мына жердің барлығын тазалайын менде мысық бар және оның аты гарри міне біздің функция шақырылды және ол жерде екі параметр болды және оған біз екі аргументті бердік сол сияқты үй жануарларын сипаттау тағы да мысалы осы функцияны қанша қаласақ сонша шақыра аламыз және бұл жерде кез келген мәнді беріп жазуға болады менде мысалы ит бар және оның есімі ә, және мына жерде қараңыздар енді барлығын кішкентай әріппен беретін болсақ мысалы гари одан кейін үй жануар атын мына жерде тайтл әдісін пайдаланып бас әріппен үлкейтіп жіберуге болады ит және оның аты мысалы шарик дей салайық енді шарик немесе солай бір енді атты ойлап табамыз және менде ит бар және оның аты шарик сол сияқты тағы да үй жануарларын сипаттау функциясын шақырып кез келген санда, мысалы менде жылқы бар және оның аты құлагер десек болады мысалы құлагер осылай функция беруге ә, функцияның қажет ететін параметрлеріне сәйкестендірілген және бұл жерде позициялық мысалы бұл жерде үй жануарының түрі параметрі бірінші мысықты береміз түріне байланысты және аты екінші болады ат, сондықтан біз позициялық осылай береміз енді кейбір жағдайда функцияны бірнеше рет шақыру деген екен бұл жаңа сіздерге көрсеттім позициялық аргументтердегі реттік мәселесі енді қалай мәселе туындайды егер біз осы функцияны жазу барысында қандай да бір қате жіберетін болсақ мысалы үй жануары және бірінші параметр ретінде құлагерді беріп жіберетін болсақ және бізде ол жылқы және осыны басып шығаратын болсақ онда бізде қазір функциямыз жұмыс дұрыс жұмыс жасайды бірақ менде құлагер бар және оның аты жылқы осындай қателер туындайды бұл жерде қатенің туындауы әрине түсінікті бұл жерде біз позициялық орындарын ауыстырып жердік, және дұрыс бере алмай қалдық осындай қателердің орын алмау үшін кілт сөз аргументтерін пайдалануға болады кілт сөз аргументі функцияға берілетін атау мән жұбы сіз аргументтегі атау мен мәнді тікелей байланыстырасыз сондықтан аргументті функцияға бергенде шатасу болмайды дейді мысалы былай жазаймыз қазір осы біз функциямызды ә, былай жазы өзгертуге болады мысалы қараңыз мына жерде бірден бізде құлагер деген үй жануарының аты сондықтан кілт сөз мәнін пайдаланамыз үй жануар аты тең құлагер одан кейін үй жануар түрі үй жануар түрі тең жылқы енді осылай кілт сөз мәндерді пайдаланатын болсақ мына жерде мен тазалап тастайын және біздің кодымыз менде жылқы бар және оның аты құлагер яғни бұл жерде әрбір параметр мен аргументтерді сәйкестендірді және біздің функциямыз дұрыс жауапты берді осылай туралауға болады және ескерту жазылған екен кілтсөз аргументтерін пайдаланған кезде функция анықтамасында параметрлердің нақты атауларын пайдалануды ұмытпаңыз дейді иә параметрлердің нақты атауларын ұмыту пайдалануымыз керек енді әдепкі мәндер деген бұл дефолт валу функцияны жазу кезінде әрбір параметр үшін әдепкі мәнді анықтауға болады функция шақыруында параметр үшін аргумент берілсе питон аргумент мәнін пайдаланады олай болмаса ол параметрдің әдепкі біз берген дефолт мәнін пайдаланады сонымен параметр үшін әдепкі мәнді анықтаған кезде әдетте функция шақыруында жазатын сәйкес аргументті бермей тастап кетсеңіз болады дейді олай болса біз функциямызды кішкене тағы да өзгертейік және функцияны жазай қараңыз үй жануарының түрі бізде үй жануарының түрі әдепкі мәні ит болсын әрқашан ит болсын және мына жерде animal type It үй жануар түрі бізде It. үй жануар аты бұл жерде Default мән бермейміз так мына жерде кішкене қате шығарып жатыр М -м -м. менде үй жануар аты бар және бұл жерде байқағаным мысалы үй жануар түрі дефолт мәні болатын болса онда екінші тұру керек пе қазір жазып көрейік үй жануар түрі ит үй жануар аты мысалы шарик одан кейін мынаны жоя болады қараңыз бұл бізде қазір былай шығады менде ит бар және оның аты шарик себебі біз бұл жерде үй жануары түріне әдепкі мән бердік және оны ит деп тағайындадық егер біз егерде былай жазатын болсақ мысалы менде үй жануарының аты ә, құлаңгер құлангер және оның үй жануар жануар түрі ат деп жазатын болсақ немесе жылқы деп жазатын болсақ онда әдеп мәнді әрине біздің функция шақыру барысында өзгертіп жібереді және менде жылқы бар және оның аты мына жерде үтір қалып кетті қараңыз менде жылқы бар және оның аты құлагер деп бұл жерде басып шығады себебі функциядағы әдеп мәнді біздің функция шақыру барысындағы ә, түрін яғни өзгертіп жібереді осылай функция жазу және шақыру барысында кейбір өзгерістерді жазып тұруға болады сондай ақ ә, қазір көрейік мына жерде мысалы тағы не айтқысы келген екен мысалы үй жануарының атында үй жануардың түрін барлығын өзгертуге болады балама функция шақырулары деген екен бұл жерде не жазылса келді көрейік балама функция шақырулары деп отырғаны бұл жерде біз жазған функцияны мысалы былай жазылған болса жаңағы мысалы менде үй жануар аты үй жануар түрі оны шақырудың бірнеше әдісі бар дейді және оның барлығы бірдей мәнді береді дейді мысалы мына жерде біз былай да шақырсақ болады мысалы үй жануарының аты бірден береміз құлагер құлагер және үй жануарының түрі бізде жылқы болады оны мысалы жылқы және тағы да тура осыны көшіре салып мына жерде үй жануар аты құлагер деп жазсақ болады мысалы былай үй жануар аты құлагер және үй жануар түрі жануар түрі жылқы одан кейін үй жануарларын сипаттау және осы жерде тағы қалай енді мен қазір былай істеп көрейін осыны шақырайын мынаны тазалап және бізде қараңыз менде жылқы бар және оның аты құлагер менде жылқы бар және оның аты құлагер осы жерде біз қай әдісті пайдалансақ та дұрыс болып есептеледі себебі былай тураласақ та болады тураламасақ болады одан кейін егер әрине түсінікті мына жерде үй жануарының түрін тастап кететін болсақ онда бізде қазір құлагер ит болып кетер еді мысалы мынаны көшіріп алайын және төмен қарай бір түсіріп жазайын мына жерде үй жануарының түрін алып тастайтын болсақ бізде әдепкі мән бар сондықтан қазір менде ит бар және оның аты құлагер болып өзгеріп кетті осындай қате болды әрине бірақ шақырудың кез келген әдепкі ә, кез келген әдісін қолдануға болады және ол дұрыс мән береді ал енді соңғы шақыруда қараңыздар бұл жерде қате кетті себебі мына жерде жазылғандай үй жануарларын сипаттау ол міндетті түрде бір позициялық аргументті талап етеді ол және үй жануарларының аты бұл бізде міндетті түрде берілуі керек мысалы кез келген атты бере салсақ болады ә, шарик деп жазып жіберсек қазір мысалы Ә, бізде шарик деген ит басып шығарылады мына жерде міне менде онда ит бар және оның аты шарик деп ә, осылай аргументті дұрыс беруде өте маңызды аргументтің санын дұрыс беру маңызды сондықтан мына жерде жазылғандай аргумент қателерін болдырмау өте маңызды олай болса өзіңіз код жазып мына жерде берілген тапсырманы орындаңыз және сіз return values сабағына дайын боласыз